Мыңбарал енді Нылқының Қарасу ауылының менің өз біздің ауылдың атамекен жайлауы төрт тілде ерекшелігі болған жер. Бір шынында да бұрын маралы, бұғысы өз әр ағаштың түбінен, әр талдың түбінен өретін. Сондай бір өзі келіскен салтанатты толықсыған жайлау еді. Екінші ерекшелігі осы біздің Шинжаңдағы біз ледегілер қарағай дейміз, самырсын. Шинжаң бойынша ең биік, ең жуан қарағай сол Мыңбаралда болған. Үшінші жерде мына жабайы суынық гүл өте көп өсетін. Мен Мыңбаралда 11 жасым шейін, яғни 58 жылға шейін Мыңбаралға кішкене кезімізде шығатынбыз. 58 жылдан кейін бармадым. 78 жылы мен атқа мініп ауданға орынбасар секретар болғаннан кейін 20 жылдан кейін қайта бардым. Сол жас кезімнен осы әдебиетке әуес, ақындарды, әншілерді, күйшілерді жаным сүйетін болып жаралған адам екенмін. Ауылыма туған жерге барғаннан кейін шабытым келіп Мыңбарал деген бір өлең жазғанмын. Ол өлең 81 жылы осы Шұғыла журналында басылды. 12 куплеттік өлең еді. 85 жылдың соңында Балапан Робот деген бауырымыз бір күні үйге барып, аға, осы өлеңіңіздің тақырыбы әйбат екен, сөзді болады екен, осыны ән текстке айландырсақ. Менің іле облыстық көркем өнерде бір композитор сабақтасым бар деді. Болады, жарайды, осын деді. Сонымен 86 жылы Мыңбарал әні музыкасын Тұрсынжан Бәзілханұлы жазып, бірінші рет осы Шинжаң телевизияда. Көгілдір көктіреген биіктері жайылған жасыл маңда киіктерің маралым маң маң басқан маңдалаңда не деген дарқан едің сүйіктенім мың марал жазиралы кең мекенім сенбеседім көрмесем муларыңды суларыңды ұжмақтың барлығына сенбеседім мыңбарал жазиралы қойнауыңда малышының мерекесі тойлануда уақытты бармағынан бал тамызған қара көз қарындастар қойлауылда сенбеседім көрмесем ұларыңды суларыңды ұжмақтың барлығына сенбеседім мыңбарал жазиралы кең мекен көрмесем мұндарыңды суларың
бақтың барлығына сенбесерім көрмесем нұрларыңды суларыңды ұрмақтың барлығына сенбесерім